Баршаңызға сәлем, құрметті менің арнамның көрермендері. Сіздермен Айдана. Каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге шоколадный пломбир пирогының рецептін көрсетемін. Менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде подписаться батырмасын басып, тіркеліп қойыңыздар. Арнамда түрлі шайға арналған тәттілер мен сусындардың, тағамдардың рецептілерін көре аласыздар. Ең алдымен бір жұмыртқаны жарып, оған қант, еріген сары майды қосып, араластырып аламыз. Үстіне шым-шым тұзымызды, какаомызды, қамыр қопсытқыш және ұнды салып, жұп-жұмсақ етіп қамыр илейміз. Салмасын дайындау үшін бізге қаймаққа қант, қоюлатылған сүт және бір дана жұмыртқаны қосып, жақсылап араластырып, қамырдың ортасына құйып, оны 180 градуста пісіріп алатын боламыз. Пирогымыз дайын. Егер видео ұнаған болса, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз.